Қайырлы күн баршаға. Бүгін сіздермен жылы, яғни теплый салатты дайындаймыз. Ол үшін барлық көкөністерімізді ірі-ірі етіп турап аламыз. Және майға қуырып аламыз. Басқа көкөністерді қуырып болғанша баклажанның бетіне бір жұмыртқаны және кукурузды крахмалды салып араластырып қойып қойыңыз. Біздің баклажанымызға жұмыртқа кішкене сіңіп болғанша басқа көкөністерді қуырып аламыз. Есіңізде сақтаңыз, қатты қуырмаңыз. Екі шетінде жай ғана сарғайғанша барлығын осылай қуырып аламыз. Яғни көкөністеріміз өліп кетпеуі керек. Пиязды да осылай ірі-ірі етіп турасаңыз өте әдемі болады. Ал баклажанды піскенше қуырамыз. Баклажан хрустящий болып шығады. Помидорды қуырудың қажеті жоқ, өйткені суының бәрі тартылып кетуі мүмкін. Соевый соус, ароматты уксус және тұз, кез келген приправаны салып, көкшөптерді араластырсаңыз болады. Астарыңыз дәмді болсын.